Баршаңызға қайырлы күн достар. Бүгін сіздерге осындай дәмі тіл үйіретін рулетті үй жағдайында жасау жолын сіздерге ұсынатын боламын. Менімен бірге болыңыздар. Таза құрғақ ыдысымызға 4 жұмыртқамызды шағып, шай қасықтың ұшымен тұз саламыз және миксерлейміз. Миксерді жай жылдамдығынан бастап миксерлеп бастаймыз. Секерімізді салып, бірте-бірте жылдамдықты күшейте береміз. Ұзақ миксерлеу қажет. Шамамен 5-6 минут миксерледім. Мінекей аппақ болғанша осындай етіп көпіртіп аламыз. 1 шай қасық қопсытқышымызды ұнымызға салып араластырып алдым. Енді 1 ас қасықтан ұнымызды миксердің жай жылдамдығымен аз-аздан бөліп салып араластырамыз. Ұнымызды бірден салып жібермейміз, өйткені көтерілген біздің жұмыртқамыз көтерілмей қалуы мүмкін піскен кезде. Сондықтан жайлап 1 ас қасықтан бөліп салсаңыздар, бисквитіңіз жақсы болып шығады. Мінекей ұнымыздың барлығын салып болдық. Көп араластыруды қажеті жоқ. Арасында комочкалар, яғни ұнымыз жоқ болғанына көз жеткізсек, бөлек ыдысқа 2-3 қасық қоймалжың сұйықтығымызды құйып аламыз. Енді осының үстіне сұйық майымызды және сүтімізді құйып, бір келкі етіп араластырып аламыз. Мінекей жақсылап араластырып алдық. Енді манағы бисквитіміздің үстіне құйып, бір келкі етіп, оны да араластырып аламыз. Сүттің бұл бөлме температурада тұрғаны маңызды, себебі салқын сүт ол көтеріліп тұрған бисквитімізді ісіп көтеріліп пісуіне кедергі жасайтын болады. Енді пергамент қағазы төселген табамызға құйып,
190 градуста 10 минут пісіріп аламыз. Әрине сіз өз пешіңіздің градусына қарап пісірсеңіздер болады. Барлығын біркелкі етіп жайып, ауасын шығарып, пешімізге салып пісіріп аламыз. Мінекей біздің бисквитіміз пісті, оны ағаш таяқшамен тексеріп аламыз. Енді осыны үстіне пергамент жауып төңкеріп аламыз. Келесі бетін пергамент қағазын жаймен шешіп, жан жағын тегістеп кесіп аламыз. Егер тегіс болмаған жағдайда енді осының үстіне кез келген тосап түрін пайдалансаңыздар болады. Менде құлпынайлы тосап барлық жеріне тегістеп жағып шығамыз. Жаймен пергамент қағазын пайдалана отырып орауды бастаймыз. Бұл жерде ескеретін жайт, сіздің бисквитіңіз өте салқындап кетпеу қажет және өте ыстық күйде болмау керек орау кезінде. Жаймен осылай бастап орайсыздар, пергамент қағазын пайдалана отырып. Орап болғаннан кейін холодильникке 30 минутқа салып қойыңыздар. Мінекей жарты сағат өтті. Енді пергаменттен шешіп, кесіп, шайға ұсынсаңыздар болады. Өте дәмді. Дүкендегі рулеттен ешқандай айырмашылығы жоқ. Жасап көруге кеңес беремін. Мінекей осындай рулеттер дайын болды. Сіздерге ұнайды деген сенімдемін. Менің арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. Сіздермен болған Замира. Астарыңыз дәмді болсын.